Барлығымыз ойымызды жинақтаймыз, иә, зейінімізді бір жерге шоғырландырамыз. Зейін деген не ол? Ақыл, ой, ес, иә, ойын бәрін бір жерге жинақтаймыз. Логикалық сұрақ. Полиция қандай машинаны тоқтатпайды? Кір машина. Ой, молодец, орнынан тұрып кетті ғой. А, мұқият боламыз, жауап бермегендер. Қандай жылқы су ішпейді? Ух, бәрін біледі. Үшінші, мына үшінші қатардың дауысы шықпай жатыр. Қандай краннан су ішпейді? Молодец, Нұрали, активный. Так, қандай темекі зиянсыз? Шегілгенде. Шегілген ба? Қалай айтады? Қолданылған. Қолданылған Апай, чупа-чупстың. Аяғы. Ауа. Жағылмаған. Жағылмай тұрған. Иә. Сосын жабық көзбен не көреді? Жақсы. Қазанға бірінші не түседі? Ой, молодец. Так, жерден көтеру оңай, лақтыру қиын. Сосын тағы мақтанып та айтуға болады, немесе қауырсын. Қауырсын деген не ол? Иә.